футболдан премьер лига командалары арасында екінші турдағы ойындар аяқталды теміртау қаласында шақтермен жасыл шыққан ордабасы командасы тамаша жетістікке қол жеткізді алаң иелерінің қақпасына жеңіс голын Еркебулан тұңғышбаев салды бұл кездесу ауа райының байланысты бір сағатқа кешігіп басталды арқаның қара шыдай білген оңтүстіктің жігіттері намыстық қолдан бермеді виктор комоковтың бұрынғы командасы да жаңа ойыншылармен жасақталыпты дегенмен азат нұрғалиев бастаған ордабас ойыншылары оңай шағылар жаңақ емес екенін әр минут сайын айқын дәлелдеп берді ойынның 83-ші минутында команда капитаны азат нұрғалиев кезекті шабуылды бастады оның пасын сүйінбай ортаға текпенде симчевич қақпаға бағытта үлгерді алайда шақтер қақпашысы Заруцки допты қайырғанымен сол жерден табыла кеткен Еркеулан тұңғышбаев қайыра соғып есе башта өз облысымыздан тәрбиеленіп шыққан жас футболшы тағы да бір рет шеберлігін танытты осы голдан кейін абдырып қалған алаң иелері есепті өзгерту үшін команда жұдырықтай жұмылып бойшынға қорған қақпаны нысанға қалды. алайда кеншілер қанша тырысқанымен таблодағы есепті өзгерту мүмкін болмады ордабасы алғашқы жеңіснен кейін турнир кестесінің үшінші сатысына жайғасты көш басында ертісті өз алаңда үште нөл есебімен ұтқан астана футболшылары екінші орында қайрат ақтөбемен тең тарқасты ал атырау өз алаңда тарас футболшыларын екі де есебімен ұтты көкшетаудың оқжетпесі астана төрінде қайсардық қапы қалдырды есеп бірден де Енді енді ордабасы командасы наурыздың 15 бесі жексенбі күні қажымұқан атындағы орталық стадионда атыраудың атырау футболшыларын қабылдайды аса тартысты кездесу сағат 14.00-де ді нөлде -нүл басталады асхат мырзахметов ол жолдас олжас байтуов оңтүстік ақпарат